Ойдан құрастырылған оқиға желісі бойынша облыстық балалар ауруханасының буфетінде өрт шыққан. Тамақтану бөлмесі аурухананың екінші қабатында орналасқан. Түтін жан-жаққа тез таралып, осы қабаттағы палаталар мен ем-дом кабинеттеріне дейін жеткен. Өрт туралы хабар түскен бойда оқиға орнына өрт сөндіру қызметі жетіп келді. Ауруханада нелерде үлкен ғимараттарда өрт сөндіргенде ол қиыншылық, адамдарды эвакуациялап құтқару, жаңағыдай көшіру сондай жағдайлар. Және де ол осы ғимараттың әртүрлі сипаттамалары болады. Олардың кіріп шығатын есіктері кейбір мекемелер мысалы өздерінің құрылымдарын өзгертіп жібереді. Сондай мақсатында сол нелердің бәрін түзету, корректировать ету үшін сондай мақсатта өтіп жатыр. Содан кейін осы оқу жаттығу өткеннен кейін осы ғимараттың сипаттамасымен жеке құрам танысады. Қандай күрделі ғимараттың нелері бар, кіріп шығатын және қандай материалдан салынған соның бәрін. Сценарийге сәйкес екі зардап шегуші бар. Құтқарушылар оларды терезеден алып шығуы керек. Ал үшінші және төртінші қабаттарда қалып қойған сегіз адамды құтқарушылар автобаспалдақтың көмегімен төмен түсіреді. Дәрігерлер ең бірінші өздерінің жаңағы іште орналасқан бірінші хабарлау нелері бар. Солармен 101-ге хабарлау керек бірінші. Және де осы мекемеде орналасқан бекітілген адамдар өртке жауапты. Солар көшіру жұмыстарын ұйымдастыру керек, және де алғашқы өрт сөндіруші құралдармен болған өртті мүмкіндігінше сөндіруге әрекет ету керек. Балалар ауруханасы бөлімшелері көп, күрделі нысан. Төтенше жағдай бола қалса әрекет ету қиын. Балалар өрттен қорқып керует астына немесе шкафқа тығылуы мүмкін. Өрт сөндірушілер мұны да ұмытпады. Оқу-жаттығудың соңында кемшіліктер талқыланды. Гүлвира Сейтенова, Мирлан Аманжолов, Тәулік.